Обыр дертінен көз жұматындар саны Семей өңірінде де азайып келеді. Осыдан 10 жыл бұрын жыл сайын 1000-ға жуық адам қайтыс болса, қазір бұл көрсеткіш 300-ге кеміген. Бұл сырқаттың алдын алу шараларының нәтижесі. Заманауи құралдар мен мамандардың біліктілігін жетілдіру бағдарламасы да ықпал етіп отыр. Алайда жергілікті тұрғындарды мазалап отырған күрделі мәселе бар. Ол ұзаққа созылып кеткен ядролық медицина орталығының құрылысы. Облыстық әкімдік бұл түйткілдің түйіні шешілетінін айтады. Семейлік Любов Латушко осыдан 3 жыл бұрын орталықтың табалдырығын алғаш аттапты. Денсаулық сыр бере бастаған соң білікті дәрігерлерге қаралған. Обыр дерті анықталысымен дереу операция жасалып, кешенді емдеу шаралары қолға алынған. Ең бастысы қорықпау керек, күш жігеріңді жинап, өмір үшін күресу керек. Міне 3-ші жыл емделіп жүрмін. Нәтиже жаман емес, тәуірмін. Тұрғындарға айтарым, ауық-ауық тексеріліп тұрған жөн. Неғұрлым ерте анықтаса, соғұрлым жеңіл болмақ. Обыр дертін ерте анықтау ол әр адамның өзіне байланысты. Егер де жыл сайын онколог дәрігерлердің айтуымен өтетін алдын алу тексерулері, егер де скринингтік бағдарламалардан өтіп тұратын болса, егер де әр біздің емханаларда ашылған қарау кабинеттері дейміз, сол кабинеттерден өтіп отатын болса, әрине халықтардың арасында ерте анықталу сатысы жоғары болар еді. Өкінішке орай біздің халқымыздың арасында 20% жуық халқымыз кеш сатыда келіп жатады. Семейдегі радиациялық медицина және онкология орталығы 615 мың халыққа қызмет көрсетіп отыр. Жыл сайын мұнда 1500 адамнан обыр дерті анықталады екен. Өкінішке қарай 700-ге жуық науқас көз жұмады. Алайда бұл көрсеткіш 10 жыл бұрынғымен салыстырғанда едәуір төмендеген. Озық құрал жабдықтар сатып алынуда. Дәрі-дәрмектер қоры жеткілікті. Дәрігерлер де біліктілігін жыл сайын көтеріп отырады. Шығыс Қазақстан әкімдігінің қолдауымен биылғы жылы бізде 14 дәрігер шетелдік, алыс шетелдерде білімін жетілдіруде, 10 дәрігер бізде Израиль мемлекетіне аттандырылды, және 4 дәрігер бізде Польшаға аттандырылды. Күннен күнге жаңарып отырған медицина үнемі оқуды, үнемі талаптануды, үнемі ізденісті, және осындай жаңа аппараттармен қоса дәрігерлерінде біліктілігін арттыруды талап етеді. Семей халқы мен дәрігерлерді радиациялық медицина орталығының болашағы алаңдатады. Маңызды нысан 2013 жылы іске қосылуы тиіс еді. Алайда 6 жылдан бері қаңырап бос тұр. Мердігерлердің жауапсыздығынан жалпы құны 6 миллиард теңге тұратын орталық құрылысынан бірнеше кемшіліктер анықталып, жобаға сай келмейді деп табылды. Қазір Денсаулық сақтау министрлігі мен облыс әкімдігі құрылысты алдағы жылдар аяқтауды көздеп отыр. Егер орталық іске қосылса, Қазақстанда бұрын болмаған радиация көмегімен емдеу тәсілдері қолға алынады. Болат Көгінайұлы, Берік Жобалайұлы, хабар 24, Семейден.